Түркістан облысында полицейлер 32 мал ұрлығын әшкерледі. Сондай-ақ 4 барымташы қылмыстық топтың мүшелерін құрықтады. Облыс аумағын тұтастай қамтыған жедел іздестіру шарасына әкімшілік, жергілікті және криминалды полиция мен ауыл шаруашылығы басқармасының қызметкерлері қатысты. Олар мал сату орындары, ет өңдейтін кәсіпорындар мен қасапханаларды, мал тасымалдайтын көліктерді тексеріп шықты. Өңірдің ауыл аймақтағы жолдарына 40 тосқауыл бекеті қойылды. Осы рейдтік тексерудің барысында Отырар ауданында жайылымнан 4 түлікті айдап әкетіп бара жатқан жерінен ұрылар тобы ұсталды. Барымташылардың үшеуі де жергілікті жердің азаматтары болып шықты. Олардың біреуі осыған дейін қылмыс жасап сотты болған. Қылмыстық топпен 3 қылмысы дәлелденді малға қатысты. Қазіргі таңда Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 188-бабымен қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілді.